Талдықорғанда белгілі журналист, қоғам қайраткері Бейсен Құранбекті еске алуға арналған республикалық шағын футбол турнирі аяқталды. Осымен екінші рет ұйымдастырылған жарысқа Астана, Алматы, Тараз, Шымкент, Өскемен, Талдықорған қалаларынан келген 8 команда қатысты. Бақ өкілдерінен құрылған командалар қатарында Бейсен Абайұлындай аяулы әріптесіміз ұзақ жылдар бойы еңбек еткен біздің агенттік өкілдері де жақсы өнер көрсетті. Олар жартылай финалда қарсылас командаға есе жіберді. 4 орынға жүлде тағайындалған турнирде Жұматай Жақыпбаев, Нұртілеу Иманғалиұлы атындағы арнайы сыйлықтарды табыс етілді. Бейсен Құранбек атында осындай турнир өткізу, бұл енді бұл қалыптық құбылыс. Мына Бейсекенің артында қалған інілері, осы бауырлас достар үшін бұл бір үлкен міндет деп ойлаймын. Сондықтан бұл турнир бұйыртса алдағы уақытта әлі де жалғаса береді. Сол кісінің аруағы риза болсын деп сол кісінің інілері ретінде келіп отырық. Екінші мақсат енді турнир болғаннан кейін нәтиже көрсету. Сол мақсатта да енді жақсы өнер көрсетіп жатырық. Экспресс командасы Жетісу облысының ұйымдастырып жатқан азаматтардың барлығына алғыс білдіреміз. Бейсен ағамыздың аруағы шат болсын. Артында қалған ұрпақтары мәңгі жазасын деп айтамыз. Турнир жақсы өтті.